Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы кортеждер. Пайтон тілінде тізбектің екі түрі өзгеретін және өзгермейтін тізбектер болатындығын айтқанбыз. Сол өзгермейтін тізбектердің бірі кортеждер. Бүгінгі бірінші тақырыбымыз. Бүгінгі тақырыбымыз өзгермейтін тізбек кортеждер туралы мәліметтен. Кортеждің сипатталуы мен оларға қолданылатын амалдар, кортежді жеке айнымалыларға жүктеу мәселелерін қарастыратын боламыз. Жалпы кортеж Пайтон тілінде кортеж дегеніміз құрамына бір мезгілде әртүрлі типті объектілер енетін реттелген объектілердің жиынтығы. Бұл тізбектің бір түрі. Жолдар тек символдардан тұрса, кортеж кезгілген типті элементтерден тұрады, яғни элементтерінің типі әртүрлі болады. Құрамындағы объектілері кортеждің элементтері деп аталады. Кортеж элементтерін жалпы неге кортеж? Кортеж өзгермейтін тізбек болғандықтан кездейсоқ өзгерістерден қорғалады. Өлшемі тізімге қарағанда аз болады. Ал кезгілген программаның тиімділігі оның жадыдан алатын орнының мейлінше аздығымен және жылдамдығымен анықталатыны белгілі. Кортеж элементтерін үтір арқылы ажыратып, дөңгелек жақшада жазып келтіріп береміз. Мысалыға, Т айнымалысын кортеж типті сипаттайтын болсақ, дөңгелек жақшада элементтері атап санап көрсетіледі. Көріп отырғандарымыздай, мұнда бүтін мәнді, символды, нақты, санды және жолдан тұратын кортеж. Сонымен қатар, кортеждерді сәйкес айнымалылар кортежіне жүктеуге болады. Мұндағы Т кортежінің 0-ші элементі X айнымалысына, яғни 12 X айнымалысына, ал S2 айнымалысына Т 3-ші 0-ден бастап нөмірленетін болғандықтан дереві сөзі меншіктелетінін аңғару қиын емес. Жаңағы айтып өткендеріміздей, неге кортеж өзгерістен қорғалады, өлшемі аз болады. Мысалыға, А кортежін құрайық, 1, 2, 3, 4, 5, 6 бүтін санды мәннен тұратын. Сол секілді В тізімінің құрып тұрғанын көріп тұрсыздар. Егер size of функциясы арқылы, әдісі арқылы А кортежінің мәнін сұрайтын болсақ, оның 36 байттан, ал тізімнің өлшемі 44 байттан шығатын аңғару қиын емес. Сонымен қатар, неге кортеж? Сөздіктерде кортежді кілт ретінде қолдану мүмкіндігінің болуымен сипатталады. Сөздік өтетін боламыз, фигуралық жақшада алынған мәндер, соған кілттерін кортеж арқылы алу мүмкіндігі бар. Кортеж бос болуы мүмкін. Кортеж бос болуы мүмкін. Бос кортеж жақсада алынып жазылады, мына түрде анықталады, тең бос жақша. Бір ғана элементтен тұруы мүмкін. Тізімдегі бір элемент тік жақшада сол көрсетілсе, ал кортежде жалғыз элемент болған жағдайында элементтен кейін үтір қойылуы міндетті. Үтір қойылуы міндетті. Мысалыға, А кортежіне S символын қосатын болсақ. Бұл дұрыс емес, өйткені үтір алынып қалынды. Сондықтан А-ның мәні S символы кортеж ретінде қабылданбайды, символ ретінде алынды. Кортеж жақшасыз да жазылуы мүмкін. Мысалға, Т кортежі мына екі бүтін саннан hello жолынан тұрады. Т 0-ші элементін сұраса кортежінің, онда бұл 12345-ті, ал Т кортежінің өзін шығарсақ, жақшада мына үш мәнін шығарып береді. Кортеж іштестірілген болуы да мүмкін. Міне көріп отырғандарымыздай, У кортежі Т кортежінен және 1-2-3-4-5 нысаннан тұратын кортежден тұрады. Сонда кортеждің іштестірілген екі кортежден тұратындығын аңғарамыз. Кортежді керісінше жіктеуге де болады айнымалыға. Т кортежін жүктеуге де болады. Мінекей X, Y, Z айнымалыларына Т кортежінің элементтерін жүктеуге деген.
Жалпы кортеж кардиналдар жұбын анықтауда, мәліметтер қорыптағы жазбаларда, тағы басқаларда жиі қолданылады. Кортеждің абы сандары берілсін. Абы сандары берілсін. Айнымалылар мәндерін өзара алмастыру есебін шығарай. Екі кортеж қолдану арқылы айтын ерекшелігін ескеріп шешу тәсілін қарай. Біріншісінде А және Б айнымалылар анықталады да. Ал екіншісінде кері ретпен осы айнымалылар орналастырылады. Көрейік. Міне А, Б. А, Б айнымалыларынан тұратын кортеж құрылады. Ол input арқылы клавиатурдан енгізіледі, өтір арқылы беріп. Және осы А, Б айнымалыларының мәні кортеждегі айнымалылардың орнын алмастыру арқылы жаңа мәндеріне ауыстырылады. Не көріп отырғандарымыздай, жаңа мәндерде А да, А, Б-ға, да, Б шығарылады. Кортежге қолданылатын базалық амалдар. Біріктіру амалы. Міне Т1, Т2, екі кортежі құрылып тұр. Т3 кортежі осы Т1 және Т2 кортеждерін плюс таңбасы. Мен таңбалап біріктіру жүзеге асады. Т3 кортежінің мәні на түрге тең болады. Кортеждің элементтерін қайталап құруға да болады тізімдегі тәрізді. Т2 раз, два сөзі болатын болса, Т2 жұлдызша 3 өрнегі арқылы Т2 кортежін 3 рет қайталап жаңа кортеждің құрылатындығын айқындаймыз. Жаңа кортеждің ұзындығы 6-ға тең болады. Кортеждің элементтерін қолдану үшін тік жақшада реттік номерін көрсетсек жеткілікті. Нөлден бастап номерленетін болғандықтан Т3 кортежінің екінші индексті элементінің мәні 3 екендігін көріп тұрмыз. Сол секілді теріс индекспен де алуымызға болады. Тізімдегі тәрізді теріс элементі оң жағынан солға қарай -1 мәнінен басталып, номерленет, яғни раз жолының мәні алды. Тәзімдегі тәрізді кортежге қималарды қолдануға болады. Қималарға амалдар қолдану арқылы жүзеге асырылатын инварианттар бар. Не көріп отырғандарымыздай? Осы нүкте үйінші элементке дейінгі, немесе үйден соңына дейінгі кортеждің элементтерін алуымызға болады. Т3 кортежі берілсе, 1, 2, 3, 1, 2 мәндерімен. Т3 қос нүкте 2-ге дейінгі деген жағдайда Т3 кортежінің алғашқы 1, 2 мәні алынады да, Т3-тің екінші элементтен бастап қосқанымызда кортеждің өзін құрайтынын қолдан көру қиын емес. Сол секілді word 3 болатын болса, сол қиынсыненің кортеждің өзі болатындығын аңғарамыз. Қималардағы өте үлкен индекс жолдың ұзындығына теңделінеді. Ал жоғарғы шекарасы төменгісінен кіші болса, онда бос жол қайтарылады. Не көріп отырғанымыздай, кортеждің элементінің индексі 100 көрсетілгенмен, кортеждегі элементтің саны одан төмен болғандықтан, бірінші индексті элементтен бастап, екіден бастап, барлық элементі шығарылды. Ал төменгі индексі жоғарғы индексінен жоғары болса, онда бос кортеж шығарылды. Сол секілді, екінші индексінен төмен болған жағдайда, бос кортеж шығарылады. Жолды тупл функциясының көмегімен кортежге түрлендіруге болады. Мысалға, S жолы мама сөзінен тұратын болса, T кортежіне тупл S жолының символдарынан құрайтын кортеж құруды бұлайша өрнектейміз. Міне, T кортежіміз жеке-жеке символдарынан құралды. Тек сандардан тұратын кортеждерге сум функциясын қолдануға болады. Яғни, кортеждің элементтерінің қосындысын табу. Ол үшін кортеждің элементтерінің типі сандар, сандық типті болуы тиіс. Мысалыға, көріп отырғанымыздай, Т1 кортежі 1, 2, 3 мәні,
оған мына функцияны қолданатын болсақ, мәні 6-ға тең. Кортеждің сипатталуы немесе оларға қолданылатын амалдар. Кортеж өзгертілмейді. Кортеж өзгертілмейді, кортеж құрылады бір рет. Мысалға, мына кортеж Лада және Тойота екі сөзінен құралды. Осы кортеждің 0-ші индексті элементін шығаратын болсақ, Лада сөз шығады, дұрыс айтасыздар. Ал осы КАЗ бірінші индексті элементіне Nissan сөзін меншіктете аламыз ба? Жоқ, өйткені кортеж өзгертілмейді, сондықтан мына әрекет дұрыс емес. Кортеждің объектілерін сұрыптауға болады. Сұрыптау әліпби сөздік реті принципімен сұрыпталады. Сондықтан объектілерінің әліпби сөздік сұрыптау барысындағы әліпби сөздік реті дегеніміз алдымен сандар өсу ретімен, сосын цифрлардан басталатын жолдар өсу ретімен, сосын әліппиге сәйкес кіші әріптерден басталатын жолдар, сосын үлкен әріптерден басталатын жолдар әліпби ретімен қарастырылған реттеу деп аталады. Сандар өсу ретімен, цифрлардан басталатын жолдар өсу ретімен, содан кейін сәйкес кіші әріптерден басталатын жолдар, сосын үлкен әріптен басталатын жолдар орналасты. Кортежге қолданылатын амалдар мен функциялар кестесін қарайық. Кортеждің ең кіші элементін мин функциясының көмегімен алуға болады. Не көріп отырғанымыздай, бұл әліпби сөздік ретіне сәйкес орындалады. Яғни Т3 кортежі 1, 2, 3, 1, 2 болатын болса, мұның ең кіші элементі 1 екендігін көреміз. Сол секілді максимум функциясының көмегімен кортеждегі үлкен элемент табу болады. Жоғарыда айтып өткеніміздей, әліпби сөздік ретіне сәйкес алдымен цифрлар, сосын кіші әріппен басталатын символдар әліппімен алынатын білсек, онда 2 сөзінің Д коды R, раз сөзінің R әріпінен жоғары болғандықтан, бұл үлкені раз сөзі болатынан қараймыз. Кортеждегі X-ке тең элементтердің санын алуға болады, ол үшін коуд функциясы қарастырылған. Яғни коуд функциясының мәні сандық мән, бұл элементтердің санын айқындайды. Жоқ болса, 0-ге тең. Индекс функциясының көмегімен мәні X-ке тең алғашқы элементтің позициясы анықталады. Іздеу диапазонын көрсетуге болады. Ол үшін тік жақшада көрсетіліп отырған старт және end айнымалыларының ұтыр арқылы жатылған мәндерінің көрсетсе жеткілікті. Мысалыға, КАЗ бос кортежін қарастырайық. Егер КАЗ бос болса, автомобиль жоқ, әйтпесе, КАЗ, Лада, Тойота, Лексус жолдық машина атауларынан құралған делік. Егер мен осы кортежін шығаратын болсам, экранға не шығады деп ойлайсыздар? Үш машинаның атауының кортежі құрылады. Енді кортеждің элементтерін жекелеп шығарайық. Циклда E in CAS, print E жекелеп шығарып тұрмыз. Барлығы кортеждің элементтерінің санын len функциясымен қарастыратын болсақ, экранға 3 шығарылады. Енді осы кортеждің ішінен қажетті автомобильді іздеу мүмкіндігін қарастырайық. К ізделінді автомобильдің атауы болсын. Егер осы енгізілген автомобильдің атауы кортежге тең болатын болса, онда автомобиль табылды, әйтпесе автомобиль, сол атаулы автомобиль табылған жоқ хабарламасы шығар. Келесі кортеж Ford, Audi атауларынан құрылған жолдық кортеж болсын. Екі кортежді
біріктіру арқылы жаңа кортеж аламыз. Нәтижесінде экранға не шығарылады деп ойлайсыздар? Әрине, жоғарыдағы CARS кортежінің Ford, Audi атауларымен толықтырылған түрі. Үшінші кортежді жеке айнымаларға жүріктеу мүмкіндігін қарастырайық. Айнымалылар саны құрылымдағы элементтер санына тең болуы тиіс. Ол үшін тізімдегідей P, 4 және 5 бүтін сандарына тұратын кортеж болса, жеке-жеке элементтерін X және Y айнымалыларына меншіктету өрнегі былайша жүзеге асырылады. Енді Y айнымалысының мәнін сұрайтын болсақ, ол ескеде. Сол секілді DDD кортежін, DD кортежін қарай, әртүрлі типті элементтерден тұрсын, сәйкесінше мына айнымалыларға төртеуіне сәйкес құйу арқылы жіліктеп алуымызға болады. Сөз айнымалысының мәні дерегі нақты сандығы 34.6. Егер айнымалылар саны мен элементтер саны тең келмесе, қатені хабарлайды. Мысалға, мына кортежді 2 мәні бар кортежді 3 айнымалыға жіліктей алмаймыз. Жалпы жіліктеу кез келген объектіге қолданылады. Мысалға, S тең hello сөзі болсын, 5 символдық болғандықтан 5 айнымалыға жіліктеп жолды жіліктей аламыз. С айнымалысының мәні әрине L символына тең. Жіліктеу барысында қайсы бір мәндерді алып тастау керек болса, сол айнымалының атын ғана көрсетіп қолдана аламыз. Мысалға, DDD жоғарыда айтылғандай 4 элемент объектіден тұратын болса, мінекей 12 санының бізге қажеттілігі болмай, мына символ мен нақты сан ғана қажет болса, олардың орнына прочерк қою арқылы да жіліктеп алуымызға болады. Сәйкесінше аты аталған айнымалылардың мәнін алдыңғы уақытта қолдана алатын боламыз. Мысалға символды алдық. Кейде біріктірілген объектінің ұзындығы n-нен үлкен болса, ал сізге элементті жіліктеу қажет болуы мүмкін. Ондай жағдайда жұлдызша қолданылады. Мысалға 12 V символы және 3-4 нақты сан қатар орналастырылған. Сан, символ және нақты сан деп отырғанымыз, нақты сан деп отырғанымыз. Алдына жұлдызша қоятын болса, жұлдызша. Онда бұны нақты сандар тізімі ретінде құрып береді. Күрделі кортеждер. Көріп отырғанымыздай. Елдерге қатысты елдің атауы, процент мөлшері, астанасы, сонда кортеждің құрамында кортеж еніп тұрғанын аңғару қиын емес. Сол Германиядағы 2 іштестірілген кортеждің тұрғанын көріп тұрмыз. Бұл жағдайда елге қатысты циклда кортежден қарауымызға болады. Сәйкесінше форматтау арқылы халқының санын шығару мысалын аңғарыңыздар. Қалаларға қатысты. Мәннің жіктелетінін айқындайық. Халқының саны мен қаланың атауы. Нәтижесі не деп ойлайсыздар? Шығару нәтижесі нені береді? Жалпы, мына бекітілу мақсатындағы сұрақтарға ойларыңызды түйіндеңіздер. Форумда талқылайық. Көрсетілген әдебиеттерден осы тақырыптағы білімдеріңізді толықтырып, жетілдіреді деп сенеміз. Тыңдағандарыңызға рахмет.